Өзіміздегі жаңалықтарға оралсақ, ғылымға әркімнің де бар талас деген осы шығар. Оңтүстік Қазақстан облысында қарапайым такси жүргізушісі әлем ғалымдары жүздеген жылдар бойына бас қатырып жүрген математикалық амалдың шешімін тапты. Ғылыми жаңалық неміс математика Георг Риманның зета функция нөлдерін орналастыру туралы гипотезасынан туындаған. Айта кетейік, тап осы жорамалды дәлелдеген ғалымға ақштағы Клей математикалық институты 1 миллион доллар көлемінде сыйақы тағайындаған. Ғылыми жаңалықтың пайдасы оны фармацевтика, астрофизика, химия және биоинженерия саласына кеңінен пайдалануға болады. Математикада бірден үлкен және бірмен өзінен басқа сандарға бөлінбейтіндерді жай сан деп атайды. Ал осы бүтін оң сандардың арасы біркелкі емес, егіз сандар бар. Рет қатары ұлғайған сайын оларды көбейе түседі. Ғалым ғалымдары үш ғасырдан бері табалмаған тап осы жай сандардың орналасуындағы жүйелік құпиясын сарағаштық Есенбек Үштенов аштым деп отыр. Жай сандардың свойства, признаки бұлар соны бәрін толық білмейді екен олар. Мына сол кемшілік болып қалды бұларға. Мен сонда мен жайсандардың проблемасын бірінші отырайын, соны шешейін дедім. Содан жайсандардың проблемасына үш жылда толық бәрін шешіп болдым. Неміс математика Георг Риманның зета функция нөлдерін орналастыру туралы гипотезасы осы жайсандардың проблемасынан туындаған. Бұл жорамалдың да шешімі математика ғалымдарды 150 жылдан бері толғандырып келеді. Есенбек Үштенов бұл құпияның да сырын ашты. Бұл деген сөз біздің Қазақстан үшін үлкен жетістік. Әлем оны мойындайды. Сонда біздің Қазақстан білім деңгейінің қазіргі деңгейге қалай көтерілген бүкіл әлемге паш еткен болар еді. Инженер-конструктор мамандығының иесі Есенбек бүгінде күнкөріс қамымен ауылда көлігімен жолаушы тасиды. Қанша жерге жазғанымен өзінің ғылыми жаңалық ашқанын ешкімге дәлелдей алмай жүр. Өйткені оның ойынша елімізде сандар теориясын жетік білетін мамандар тапшы. Мен көп жаздым, комитет наукаға, министр образованияға да жаздым. Бірақ реакция болған жоқ, ешқандай жауап келген жоқ. Себебі бірінші орында мен ойлаймын, оларға қат жетіп барған мынан, оны оқитын специалист болмады. Бізде Қазақстанда бірақ специалист бар. Ол да ешқандай комиссияның мүшесі емес. Есесіне бұл жаңалық шетелдіктерді қызықтырып отыр. Есенбек Үштеновтің мақаласы жуырда ағылшындық ғылыми журнал бетінде жарияланып, жоғары бағаланды. Есенбектің ендігі мақсаты елордада өтетін Экспо 2017-де отандық ғылымның жетістігі ретінде ашқан жаңалығын көрмеге қатыстыру. Оңтүстік Қазақстаннан Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.